Енді осы және өзге де жаңалықтары жөнінде толығырақ. Алматыда ауруханадағы бала өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Шетінеп кеткен 3 жастағы Дана Дәукеновтың анасы Наталья Кимнің айтуынша, ұлы тамыздың 18-інде балалар қалалық жұқпалы аурулар ауруханасына түседі. Бірақ дәрігерлер дұрыс диагноз қоймай, әрі-бері сенделіп жүргенде балам өліп кетті дейді ашынған ана. Аллах халаттылар мәселені өзге жолмен шешуге тырысып, шағымданған ананы райынан қайтармақ болыпты. Жағдайдың мән жайын Мақсат Мәлік анықтауға тырысты. Любил очень строительную всякую технику всегда. Последний раз просил танк, так и не наигрался, не поигрался, так и не взяли. Не успели взять. Қайғыдан қан жұтқан Наталья Ким сөредегі ойыншықтарға қараса, ет жүрегі езіліп кетеді. Тіпті баласының киімдерін күнделікті қолын ұстап, құшырлана иіскейді. 3 жастағы Дана Дәукенов тамыздың 18-інде қалалық балалар жұқпалы аурулар ауруханасына түскен. Наталияның айтуынша, әуелі оған 2 қабырғасы сынды деген диагноз қойылыпты. Бірақ бүлдіршіннің демікпесі сағат сайын күшейді деген ол, желшешек жұқтырған баланы дәрігерлер реанимацияға жатқызудан бас тартты дейді. Екі ортада сенделіп жүрген Данаттың жағдайы күрт нашарлап, ертеңіне көз жұмады. Основная причина смерти это өлімнің себебі тыныс алу жүйесінің құсу жолдары мен аспирациясы. Сондай ақ сараптама қорытындысында жедел іріңді гепатит, өңеш және бронхтың қабынуы қосалқы көрсетілген. Мұның барлығын қалалық балалар жұқпалы аурулары ауруханасында емдеу керек. Себебі бұлар желшешектің зардабынан туындаған. Диагнозды дер кезінде анықтамаған дәрігерлер қайғылы жағдайға душар етті деген Наталья Ким сәбиінің шетінеген уақытын ақ халаттылар бұрмалап көрсеткенін айтады. Тіпті әділдік іздеп шағымданғанда райымнан қайтып аруға әрекеттенді дейді ол. Инфекционный больница 4 человека пришло. Ауруханадан 4 адам келді. Екеуі бас дәрігердің орынбасары. Олар маған біз қолдан келгеннің бәрін жасадық, кінәміз жоқ деді. Өтемақы ретінде материалдық көмек көрсетіп, моральдық тұрғыдан қолдау білдіретінін айтты. Оның өтеуіне арызыңды қайтып аласың деді. Баланың сол кезде ауыр жағдаймен емдеу мекемесіне түскенін растаған аурухана басшылығы қызметкерлерінің аянып қалмағанын айтады, бірақ оқиғаны жылы жабу үшін ешкімнің алдына бармадық дейді бас дәрігер. Ол кісі қазір ашынғаннан кейін айта беру мүмкін деп тоже айтуға болады. Оны біз білмейміз ғой қандай адамдар екенін. Ондай қайдан біз мемлекеттік ауыр организация, біз біреуге қойты компенсация ондай бізде болмайды ғой. Дегенмен ауруханадағы бала өліміне қатысты медицина немесе фармацевтика қызметкерінің кәсіби міндеттерін тиісінше орындамау тұрғысында қылмыстық іс қозғалыпты. Қылмыстық кодекстің 317-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда арнайы тексеру жұмыстары қолға алынды. Бұл әрекеттердің нәтижесі болғаннан кейін міндетті түрде сот медициналық сараптама тағайындалатын болады. Осы іске қатысты барлық тұлғалардың іс-әрекетіне заңи тұрғыдан баға істің аяғында берілетін болады. Ұлынан айырылған Наталья Ким дәрігерлердің қателік жібергеніне сенімді, сондықтан өз ісіне салғырт қарағандар қатаң жазалануы тиіс дейді. Мақсат Мәлік, Ламзар Люсан, КТК, Алматы.